Ал Қарағанды облысын тағы қымбатшылық қыста. Бұл жолы мұнда сиыр етінің бағасы шарықтады. Бүгінде қаланың базарларында еттің бір келісі 2000 теңгеден сатылып жатыр. Жергілікті шенеуніктер еттің қымбаттауын бұл жолы ауа райының қолайсыздығымен байланыстырып отыр. Қарағандыда сиыр етінің бір келісі бірден 400 теңгеге өскелі бері Бақыт Күлсмағұлованың қалтасына да салмақ түсті. Онсыз да артық саудаға жете бермейтін зейнетақысының басым бөлігін енді етке жұмсауға мәжбүр болғанын айтады. Самое главное качество. Қымбаттап жатыр, енді не істейміз? Осы баға қаламыз, аш отырмаймыз ғой енді. Қарағандыда сиыр еті жылқынікімен бірдей келісі 2000 теңгеден сатылып жатыр. Делдалдар мұны ауа райының қолайсыздығынан ауыл шаруаларының қалаға ет жеткізе алмай жатқандығымен түсіндіреді. Еттің құны көпшілікті қуанта қоймаса керек, базарда саудада жүрмей тұр. Жол жабық себебі. Ауылдағылар ет алып келе алмайды, біріншіден, екіншіден жан-жақтан алып келген ет өз бағасына тұрмайды. Ал Қарағанды облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының мамандары еттің 2000 теңгеден сатылып жатқанын жоққа шығарат сөздерінше сиыр еті небәрі 100 теңгеге өсті. Базарларға барсаңыз, кейбір дүкендерде 1600 теңгеге шейін, 1800 теңгеден мен асқан өзім, 2000 теңгені өзім өз басым көргенде жоқпын, естігенде жоқпын. Әрине, кейбір бірен-сарандар болған шығар бұл. Сондай-ақ шенеуніктер жыл сайын қыс мезгілінде қымбаттайтын еттің құны жақында тұрақталады деп отыр. Ал бағаны себепсіз аспандатып жібергендерді жауапты мекеме мамандары жазаға тартылады дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы.